Сәлем, ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірлі көрермен. Төл арнаның тікелей эфирінде күн шуақ бағдарламасы, эфир тізгінінде күн шуақ жәми. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тіледік, жан жадыратар, жағымды сәттер көп болсын. Әр отбасыға қуаныш, бақ, береке келсін. Тарихы сонау 7-ші ғасырдан бастау алатын футбол ойыны бүгінде әлемде кең таралған спорт түрі. Сәйкесінше дүбірлі доп додалары да жиі өтіп тұрады. Алаңда ала допты ұршықша үйіріп, спорт бәсекелерінде өңір намысын қорғап жүрген жандар бүгін біздің студиямызда қонақта. Таныс болыңыздар. Әділет Берікқалиев, Батыс Қамқор жастар қоғамдық бірлестігінің президенті, Асылбек Тұрақбаев жаттықтырушы және де осы бір Батыс Қамқор командасының ойыншылары Ақтілек Қали, Мұхаммедәлі Біржанұлы, Қайрат Шапағат, Мирас Айтбалин, Ерсанат Тілепқали. Хош келдіңіздер! Өздеріңізді осынау күнде күн шуақтың төрінен көргенімізге шынайы қуаныштымыз. Алтын уақыттарыңызды арнап, бағалы уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Алдымен өздеріңізді осы бір жарқын жетістіктеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Олжалы оралған доп додасы жайында сұхбатымызды бастайық. Команда қалай жасақталды? Көп-көп рахмет. Енді біздер Батыс Қамқор футбол клубы, Батыс Қамқор жастар қоғамдық бірлестігі жанынан құрылған болатын. Бірлестік 2015 жылы құрылып, осы салауатты өмір салты бұқаралық спортты дамыту бойынша жұмыстанып келеміз. Және 2020 жылдың қазан айында осы футбол клубы, шағын футбол клубы құрылды. Қазіргі таңда 2 жыл жарымнан астам уақыт бойы осы облыстық, республикалық, қалалық жарыстарға, халықаралық жарыстардан жүлделі орындар иеленудеміз. Жалпы футбол клубымызда 150-ге жуық бала бар. Ол тек қала оқушылары емес, қалаға жақын жатқан аудан орталықтарынан да балдар келіп қатысады. Осы бір соңғы жарқын жетістік жайында айтсаңыздар. Енді біз осы 2 жыл уақыттың ішінде біздің ең бірінші мақсатымыз осы Қазақстан Республикасы футзалдан чемпионатқа қатысу болды. Негізгі мақсатымыз сол осы 2023-2024 жылғы сезонға осы чемпионатқа алғаш рет қатысып, осы жүлделі 4-ші орынға еленген болатынбыз. Енді біз 2 жас ерекшелік бойынша қатыстық. 2009-2010 жылы ол U15 ерекшелік бойынша және 2011-2012 U13 жас ерекшелік бойынша осы чемпионатқа қатысып, осы чемпионатты енді өзіміздің ойымыздағыдай сәтті аяқтады деп ойлаймыз. Күні кеше Ақтөбе қаласынан жүлделі оралғандарыңызбен бұл жарыстың басы қараша қазан айларында бастау алды ғой. Иә, чемпионат негізі 3 кезеңнен тұрды. Қараша айында Алматы қаласында, қаңтар айында Қарағанды қаласында және осы наурыз айында Ақтөбе қаласында аяқталған болатын. Бұл U15 бойынша. Сонымен қатар U13 бойынша 2011-2012 олар бірінші Рудный қаласында болды, екінші Орал қаласында және осы үшінші наурыз айында Алматы қаласынан аяқтады. Оларда елге оралып келе жатыр. Жаттықтырушы ретінде өзіңізге қай қаладағы доп додасы ерекше ұнады? Енді ең бірінші Алматы қаласында болды, үлкен қала. Енді ең басты қалаларымыздың бірі. Әлеуеті жоғары ғой. Әлеуеті жоғары, жалпы жетістіктер көп. Жетістіктерде көп қала ғой, енді үлкен қала ғой, сол қалада ең бірінші қызық болды. Бірақ негізінен енді халықаралық жарыстарға да қатыстық. Оренбург қаласында, Қазан қаласында, Татарстанға бардық. Ол жерде қызық болды. Жарыстың бір ереже талаптары бар шығар қойылған? Енді талаптар 18 команда болды. Біз енді футзалдан чемпионат, жалпы сол чемпионатқа қатысып, басында қиын болды. Онда 2 жыл бойы, 3 жыл бойы қатысып жүрген командалардың арасында, тәжірибелі командалардың арасында енді қатысу солармен ойнау басында қиын болды. Осы бір байрақты бәсекеде бақ сынаған команда жайында айтсаңыз, командада қанша ойыншы болды? Жалпы команда 20-ға жуық ойыншы болды. 3 кезеңде ойыншылар ауысып тұрды. Бірінші кезеңде, екінші кезеңде бірақ та негізгі құрам бар. Өзіміздің бұрыннан қатысып келе жатқан 2 жылға жуық қатысып келген балалар, сол балдар қатысты. Енді 130-ға жуық бала болғаннан кейін осы ерекшелік бойынша 50-ге жуық бала бар. Бәрі басқа қалаға барғысы келеді, көргісі келеді жарысты, барғаннан кейін қатысқысы келеді. Енді ол жоғары деңгейде өтетін жарыстар, басқа командаларды көреді. Сол себепті енді басында таңдау қиын болды, бірақ негізінен осы 3 кезеңде ауыстырып тұрдық. 12-15-ке жуық бала барды 3 кезең бойынша ауысып. Жаңа айтып жатырсыз, енді таңдау қиын болды деп, іріктеу қалай жүрді? Қай қалаға кімдерді апаратындарыңызды қалай шештіңіздер? Іріктеу енді ең басында
тренировка, жаттықтырушыдан қалмай, жаттықтырушыны тыңдап, өзбей жалпы жаттықтыруға келіп жүрген балдар негізінен барды. Осы екіншіден қосалқы ойыншылар деп айтамыз ғой, бірақ енді олар өздерін тәжірибе үшін барғандар да бар. Себебі үлкен жарысты көріп, енді кейбір кезде енді жарысқа барып ойнай алмай қалған, ойнамаған да балдар бар, бірақ та негізінен олар сол жарысқа барған үшін де негізі қуанады. Республикалық жарысқа бару, басқа қалаға бару олар үшін де үлкен тәжірибе. Талап пен тәртіпке бағынған жандар алдыңғы қатарда қосылды ғой. Иә, әрине. Асылбек мырза, келесі сауалымды өзіңізге де жолдай отырайын. Осы бір батыс қамқор командасының жаттықтырушысы ретінде Ақтөбе қаласында өткен байқаудан, бәсекеден өздеріңіз 4-ші орын алдыңыздар, шын жүректен құттықтаймын. Бұның өзі үлкен жетістік. Дегенмен алдыңғы қатардан көрінуге не жетіспей қалды деп ойлайсыздар? Рахмет. Ең бірінші жаңағы балдардың өзінің еңбегі деп ойлаймын. Жаңағы 4-ші орынның өзі ол біршама еңбек, себебі 18 команда деген үлкен жетістік деп ойлаймын. Иә, ең бірінші сол жаңа 18 команданың ешбіреуі жаңа шамалы или дәреже төмен деп айта алмаймын. Олардың бәрі керемет. Бірнеше жылдан бері бізден де көп, бір 4-5 жыл айналысып жүрген командалар бар, академиялар бар, Астана, Алматы деген. Олар да даже бізбен салыстырғанда, например, бюджет жағынан да кішкене уже жақсы, олар да жағдайы да жақсы болады. Соған байланысты біздің балдар оларға жаңағы керемет жаңағы қарсылас бола алды ғой. Қарсылас бола алды деп ойлаймын. Ал енді 4-ші орын ол ең бастысы опыт жетпегеннен, жаңағы тәжірибе жетпегендіктен, бірінші жыл шыққаннан сол 4-ші орынға ие болғанбыз деп ойлаймын. Бұлай енді біз жаңағы 1-3 орын алған командалармен біз негізінде жаңағы жақсы ойын көрсетіп тастадық. Негізінде былай аз-маз опыт жетпегендіктен кейбір командалардың жаңағы жеңілісіп алған. Сол себептерден 1-2 жаңағы басында басталғанда Алматы қаласында 2 жеңіліс қатарынан болғанын, себебі ол балдар Алматыға бірінші рет келіп тұрғаннан болды. Сосын бұндай халықаралық дәрежеде жаңағы жарысқа бірінші рет шығып тұрғанның арқасынан да кішкене басында балдар сескенді ме, ойындары қобалжу болды, иә, сол жағынан. А былай енді сосын уже басқа Қарағандыда, Ақтөбеде уже еркін жаңағы керек жаңағы ұпайларын жинап 4-ші орынға ие болды. Бойы үйренді ғой балалар. Бойы үйренді, иә. Енді алдағы жылдары жұмыстанамыз, ол мен әлі балдар енді бастамасы енді ғана деп ойлаймын. Бірінші жыл шығып жатырық. Жақсы, бірінші жылға өте керемет жетістік деп бағалағымыз келеді. Жалпы осы бір жарыста командалық құрам өте маңызды. Командалық құрамға өзіңізде тоқтала кетсеңіз. Қалай іріктелді, қалай таңдалды? Ең бастысы ол команда, бала көп, ата-ана да көп, жаңағы сұраныс та көп. Біз футзал өте жаңағы дамыған спорт болып саналады. Біз қала бойынша енді жалғыз біз команда емес, бізден басқа бір 7-8 командалар бар. Сол командалардың арасында қалалық лига өтеді. Сол қалалық лигада біздер составты жаңағы араластырып ойнатамыз. Кім өзін жақсы көрсетеді, кім жаңағы жаттығуда көрсете алады, кім жаңағы енді жақсы бала әлбеттен сразу көріне бастайды, жаңағы лидерский качество дейді орысша айтқан жаңағы. Солай іріктеліп жаңағы іріктеліп шығады составтар. Өзінің үздік екенін дәлелдейді. Үздік екенін, иә, балдар дәлелдейді, жаңағы сол ойындарды көрсетеді. Кіші аяқ топ додаларында жоғары нәтиже көрсетіп жүрген жастарға да сөз кезегін берейік. Өздеріңізбен де жақынырақ таныс болайық. Микрофонды қолымызға алып, өздеріңіз туралы көрерменге ақпарат берсеңіздер. Менің есімім Қайрат. Мен номер 38-ші мектеп лицейінде оқимын, 8-ші А сыныбында. Мен бұл спортқа 1,5 жыл бұрын келдім. Негізімен футболға құттай кезімнен қызығатын, аулада ойнап жүрдім. Сосын бір досым арқасында мектепке не келді, визитка келді батыс қамқордың. Сол досымыз екеуміз қатысып көрейік, өзіміз сынап көрейік дедік те барып тренировка қатысып көрдік. Сосын осындай дәрежеге жеттік. Жалпы футзал, футбол несімен ұнайды? Хобби ретінде маған ұнайды. Көп футболға қызығамын мен, теледидардардан бәрінен қарап жүремін. Жақсы, рахмет. Менің атым Ерсанат, мен Теректі ауданында қазақ мектебінде оқимын. Мен құттай кезімнен бері осы футбол ойнап келе жатырмын. Ең бірінші тренерім Азамат Алматыш, мен дейтін ауылда тренер істеп жүргенде маған осы клубқа барсын деп кеңес берді. Сосын мен осылай бас қамқор клубына келіп осындай дәрежеге жетіп жатыр. Керемет. Қай команданың жанкүйерісің әлемдік командалардың ішінде? Барселон. Керемет, рахмет. Менің атым Мирас, 6-шы мектепте оқимын, 8-ші Б класта. Менде бас қамқорға былай келдім.
сырта досармен полда ойнап жүрдік футболды. Сосын тренерлар бәрі келді. Шақыт со бірінші сеньоровқа қатысып, сот енді до конца сот чемпионатында уже қатысамыз. Керемет, басқа спорт түрлері көп қой. Неге осы бір футболды таңдадың? Со этот команда игра бірге андай. Кажется, за себя емес, енді бірге андай. Топты ойнайды ғой, демек. Соған таңдадым. Керемет, рахмет, ақтілек, өзіңе де сөзге дейін берейік. Мен ақтілек, мен Теректі ауданында, Патшапны ауылында, қазақ мектебінде оқимын. Бұған дейін қалалық клубтарда ойнадым, сосын Батыс Қамқор клубына келдім тренеровқа. Сосын тренеровқа да өзімді көрсеттім, осы чемпионат Қазақстанға әлі ойнадым. Әлемдік командалардан, әлемдік футболистерден кімді ұнатасың? Реал Мадрид командасына балдетемін. Финишиус дейтін игрокқа балдетемін. Еліктейсің ғой, көмерің. Рахмет. Мен атым Мұхаммед Әлі, мен 40-шы мектеп, 9-шы басында оқиым. Мен футболға құттайынан қызығам. Осы Батыс Қамқор командасына келгенде 2,5 жылдай болды. Осы Батыс Қамқор командасына мен досым шақырған. Ол кезде Алауда ойнап жүрдік біз, осы двордың ішінде. Сол кезде Минболат Мансур деген ойыншы шақырған. Қазір ол бала, бірақ осы командада ойнамайды. Мұхаммед Әлі, жалпы өзіңе мектепте қандай пәндер ұнайды? Футболдан басқа қандай қызығушылығың бар? Биология саған. Жақсы, рахмет, керемет. Қымбатты көрермен, естеріңізге сала кетейік. Бүгін 27 наурыз халықаралық театр күні. Мәдениеттің ажырамас бөлігіне айналған өнер қашанда көрерменнен лайықты бағасын алуда. Барша театр саласында қызмет етіп жүрген меймандарымызды, көрермендерімізді құттықтай отырып, кезекті киелі сахнаның саңлағына айналған актриса Гүлжамал Қазақбаева жайында жасақталған бейнематериалға береміз. Арнадан алыстамаңыздар. Мына коробкандағы жабысқағын мен орап тасташ. Ішінде ыдыс бар, абайла. Шағып алма. Шағып алатын мен саған немен? Жылан қой деп пе едің? Осторожно. Не разбивай демейсің. Гүлжамал Қазақбаева десек, көз алдымызға асыл әже, аяулы аналардың бейнесі келеді. Ерекше рөлдермен елдің сүйіспеншілігіне бөленген дарын иесі жарты ғасырдан астам ғұмырын киелі сахнаға арнаған. Жұмыл апамыз сонау театрымызды алғаш құрған Тамара Қосыбаева, Әмина Өмірзақова, Роза Шыбековалардың артынан ерген қазіргі театрымыздың бір анасы десек болады. Театрға алғаш келген кезімізде бұл кісі ең әдемі келінше, ауылдан келген ару, Рабиғаның махаббаты деген сияқты спектакльдердегі жап-жас келіншектердің рөлін ойнайтын еді. Мінекей енді одан берде біраз жылдар өтіп, кейде бұл кісінің жаңағы құрдасын, қатарласын, замандасын ойнап қалатындай кезеңге келіп қалдық. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі ұлттық арна таспалаған талай туындыда басты рөлдерді сомдады. Соның бірі көрермен көзайымына айналған Құдашағыз телехикаясы. Журналистер келді. Маған анаңыздың рөлін Гүлжамал апа ойнаттыңыз, мен қуандым. Мен сосын ойлаймын, көп жерде менің өмірдегі жалпы мінезім апамен вообще сәйкес келмейді, тіптен сәйкес келмейді. Екеуміз екі бөлік сияқтымыз. Екі ай сьомканың кезінде мен Гүлжамал ападан көп нәрсені кәдімгі өмірден алып, көп өзімде болып жатқан нәрсенің бәрін арнасын басқа жаққа бұрып кәдімгідей. Ай, күшті болып қалдым. Иә, енді бұл жаңағы бір отбасы жайында болғандықтан осы сол отбасының жаңағы анасы менің ойнаған рөлім осындай. Қызы бар, тағы екі ұлы бар, үлкен келіні бар, енді кіші баласын үйлендіре алмай, сондай сөйтіп жүрген жаңағы отбасы. Мен енді Жұлдызаймен шынында да сол бірінші рет осындай үлкен проектте екеміз партнер болдық. Мен өзіме жаныма өте жақын қыз таптым деп ойлаймын. Керемет уақытты бірге өткіздік, қаншама сырластық, мұңдастық дегендей.
Бала күннен сахнаны армандаған актриса театрмен қатар кино әлемінде де қайталанбас қолтаңбасымен даралана білді. Мәселен, Баян, Құртқа, Бопай ханша, Қарагөз сынды түрлі тағдыр елдерінің бейнесін шебер сомдаған. Енді ана студент кезде былай көріп жүрдік қой сахнада. Ал мен театрға келген кезде Алуа деген спектакль қойлайын деп атты. Сол кезден бастап мектеп қара болсам жаңағы 40 жыл өтті одан бір. Минданук деген режиссер Ақан Сері Ақтоқты қойды. Сонда ана жақтан Ақтоқты келеді, Ақтоқты келеді дейді. Ол кезде жап жас, әдемі, ол ана Ақтоқтан бір Гүлекең сөйтсе жеңгесі екен. Гүлекең сол кезде Ақтоқты деп қабылдады. Енді сонда мен әдемілігін айтайын деп отырмын да, сахнадағы сахнада екранда жаңағы ол жарқырап кетеді. Иә, танымал актриса берілген әр рөлді қалауынша қолпыртып, шынайы ойнайды. Сонысымен де көрерменнің жадында жатталған. Соның нәтижесі болар, өнер сүйер қауым Гүлжамал Қазақбаеваны әрдайым тік тұрып, қол соғып қарсы алады. Қымбатты көрермен, халықаралық театр күніне арналған өңірімізде түрлі тағылымды шаралар өтіп жатыр. Қапы қалмаңыздар. Ал бүгінгі студиямыздың меймандары, біздің спортшыларымыз осы бір театрға деген қаншалықты қызығушылықтарыңыз бар? Сіздерден де біле отырайық. Бүгінгі мерекемен әріптестеріміз, театр саласында жүрген әріптестеріміз бар. Сол әріптестерімізді мейрамдарымен шын жүректен құттықтаймын. Бірақ негізінен көп ондай театрға барып, қойылымға көп бармаймын. Оралда қойылымдарға бұрын студент кезінде барып жүрдік. Бірақ та есте қалғаны Астана қаласында Астана опера үлкен опера балет театры бар. Әлем бойынша атыспасам 10-дыққа кіреді. Үздік сонда Ромео Джульетта деген қойылымға бардым. Сол ерекше ұнады. Енді мынаны бірінші рет барғасын мүмкін мынаған шығарғандай үлкен сахнада сол есте қалғаны сондай үлкен не ұнады. Енді шама келсе негізі барып тұру керек қой, бірақ рухани демалыс сыйлайды ғой. Оралда да бізде де енді Атамекен залы бар, Қазақ драма театры бар, сонда да қойылымдар болатынын білем. Енді сәт пайдаланып, енді баруға тырысамыз. Асылбек мырза, өзіңіздің де осы бір театр жайында, асыл өнер жайында пікіріңізді білсек. Иә, театр енді өте жақсы өнерлердің бірі. Жаңағы сіз өзіңіз айтып кеткендей, рухани демалыс. Жаңағы театрдың күнімен құттықтаймын ең бастысы. Театр, мен театрға көп бармаймыз, оның шыны керек. Барып тұрған дұрыс деп ойлаймын, бірақ сәт түспейді. Енді сәт түскенде барып тұруға тырысамыз. Біздің спортшыларымыздың арасында театрға баратын, театрға қызығушылығы бар жандар бар ма екен? Мен номер 37-ші мектепте оқып жүргенде, екінші сыныпта класс жетекшіміз айтқан, қойылым қоямыз үркер конкурсына. Сол кезде аққулар ұйықтағанда деген қойылым қойғыздым. Ол оқиға ананың баласы ауырып қалады, сол бір тәуіп шалға барып, ол аққумен емдейді, аққуды ату керек. Сол ана әкесіне айтады, ол әкесі атпай емдейді, анасы өзі бара атады. Сол кезде мен сол қойылымда аңшының рөлін сомдадым, сол ананы тоқтатқым келді мен. Қасиетті құстың аққудың киесін көрсететін қойылым қой. Керемет, өзіңде бір ерекше есте қалған екен. Рахмет. Жалпы осы бір спортқа, жарысқа барар алдында жаттығуларыңыз қалай болады? Сол тұрғыда бізге айта кетсеңіздер. Күнделікті жаттығу екі есе артатын болар жарысқа дайындық барысында. Иә, негізі бізден қазір осы 2021 жылы ашылғанымыз, осы президентіміз тапсырма берген болатын балалар арасында спортты дамыту бойынша. Біздің Қазақстан бойынша арт спорт деген жамбасына шаққандағы жартылай қаржыландыру бағдарламасы ашылды. Сол бағдарлама біздер қосылып, сол бағдарлама бойынша біздер қазір қаржыландырып сонымен жұмыстанамыз. Негізі енді себебі мында біз залдың қаражаты бар, тренер жаттықтырушымыз еңбегі бар, бес жаттықтырушымыз бар. Енді барлығы енді қалай тегін нетпейді ғой, бірақ дегенмен де еңбектері бар. Сол қаржыландырумен жұмыстанып жатырмыз. Қазір енді бізде жаңа жаттықтырушы айтты, үлкен залға барған кезде сескелектейді, жалпы кішкене басқаша өзін сезінеді. Себебі біздің қалада қазір стандартқа сәйкес келетін зал жоқ деп айтуға болады. Себебі біздің қазір жаттықтырып жатқан залымыз стандартқа келмейді. Сол себепті үлкен залға барған кезде балдар кішкене қобалжиды. Себебі үлкен зал стандартқа сәйкес, тренерлер кішкене қаталдау болады, судьялар қаталдау болады. Сол себепті сондай бір минустары бар деп айтуға болады, жалпы минусынан. Енді бізде негізінен
балдар аптасына 4 рет жаттығуға келеді. Чемпионатқа үлкен жарысқа барардың алдында бөлімен сәйкес келетін залды біздер қосымша жалақы алып, сонда дайындаламыз, что олар үйрену үшін. Ал негізінен енді біздің қазір жаттығып жатқан залымыз учебный центр Андас оқу орталығы деген бар. Сол Андас оқу орталығында біздер жаттығамыз. Күнделікті қанша уақыт жаттығуға келеді оқушылар? Аптасына 4 рет, 1 сағат жарым, 2 сағат жаттығады. Ал жарыс жақындаған кезде бір талаптар қоясыздар ма оқушыларға, тамақтан тыйылу деген секілді? Иә, әрине, жарыс жақындаған кезде және жарысқа баратын кезде зиян заттар, газировка, жалпы сусындар, енді анық айтамыз ғой, чипсы, шемекі деген сияқтыларды тырысамыз енді жегізбеуге, сосын жалпы жарысқа баратын кезде барынан режим сақтайды міндетті түрде, телефон жалпы ұзақ қарамау, уақытында жату, уақытында демалу. Ұйқының да маңызы жоғары ғой. Иә, әрине жоғары. Сол режимдерді енді пайдаланатын етуге тырысамыз сақтауға. Бірақ енді қазір 21-ші ғасыр, балалар енді барлығы дамып кеткен, барлығы телефонда, жалпы TikTok, Instagram дейді. Енді зиян заттарды сондай уақытта тыюға тырысамыз. Бірақ енді тек қана жарыс алдында емес, жаттығу кезінде де айтамыз, мынандай жарыс пайдалануға болмайды. Тек қана жаттығу кезінде емес, үйде жаттығу керек деп. Мысалы, кейбір біздер балаларымыз бар, басқа спорт түріне қатысатын, ата-аналар жалпы тренерлер бар, өздері спортқа қатысады, икемі бар. Жақсы, Асылбек мырза, өзіңізден де осы бір жаттығудың қағидалары жайында сұрайық. Жас ерекшеліктеріне байланысты жаттығудың да түрі әртүрлі болатын болар. Иә, баланың жасына қарай әртүрлі нагрузкалар болады, тренировка уақыты соған байланысты болады. Бұл 15 жастағы балдарға 1 сағат жарым болса, бұлардан кіші болады. Микрофонды өзіңізге сәл жақындатып. 9-10 жасар балдарға сәл 20 минуттан аздау болады бұлар қарағанда. Сосын ең бастысы бұл жарысқа барғанда да, өзінің өмірін тұрғызда да, жаңағы үйінде де ол тәртіпке байланысты болады бәрі. Жаңағы тамақ ішуі, дұрыс тамақ ішуі, дұрыс жатуы, жаңағы ұйқының маңызы жаңағы өте маңызды, жаңағы ұйықтауы, дұрыс ұйықтау, ерте жатып, ерте тұру, ол бәрі жаңағы баланың физический дамуына байланысты, жаңағы оның тренировкадан шаршап келіп, жаттығудан шаршап келіп, ұйықтаған өте маңызды, ол оның себебі жаңағы организмі жақсы тынығу керек қой. Жақсы тынығу керек, иә, өте дұрыс тынығу керек, соған байланысты бәрі. Жарыста да кейбір бізде 5 ойын қатарынан ойнап кетеміз, 5 күн қатарынан. Сол кезде жаңағы ұйқының, тамақ ішудің маңызы өте зор болып келеді. Соған байланысты біздерде жаңағы тәртіп болады. Жаңағы 21:00-де телефон тапсырамын, 22:00-де уже біздер жарыста болғанда жаңағы жатып қалуымыз керек ұйықтап. Себебі ерте ойындар ерте болуы мүмкін, 8-де, 9-да парасын әртүрлі болады. Былай енді жасқа байланысты енді иә тренировкалар әртүрлі болады. Кейбір балдар тез қабылдайды, кейбір балдар жаңағы одан жайырақ қабылдайды жаңағы. Соған байланысты жаңағы тренировкалар әртүрлі болады. Жалпы осы саланың маманы ретінде өзіңіз футболға балаларды қай уақыттан бастап қабылдаған дұрыс деп есептейсіз? Ол ерте 6-7 жастан бастап уже әкеле беруге болады баланы. Себебі кішкентай кезінен бастап баланы жаңағы осы спортқа баурай берсе, ол бала уже жаңағы өсе келе өзінің спортының жақсы маманы болады. Кейбір балдар келіп жатады, мысалы 15-16, ол уже кішкене жай болып кеткен, оның баланың денесі бітіп кеткен, ол растяжкасы бар жаңағы, оның доптың қабылдауы бар, доптың теуі бар, оның бәрін кішкентай кезінен бастап фундамент ретінде сала бермесе, ол жаңағы өсе келе уже оны салу қиын болады. Жақсы, рахмет. Жалпы спортшыларымызға келесі сауалымды жолдай отырайын. Өздеріңіз осы уақытқа дейін өңір намысын арқалап бірқатар қалаларда бақ сынадыңыздар. Қай қаладағы жарыс ерекше есте қалды? Қай қарсыласпен ойнау қиынға соқты сіздерге? Менің ойымша бұл Алматы қаласында. Біз Алматы қаласында Тұлпар, Қарағанды қаласының Тұлпар дейтін командаға қарсы ойнадық. Сол кезде біз ұтылған болатынбыз. Бізге оларға қарсы ойнау өте қиын болды. Ерсан, жалпы сенің отбасыңда өзіңнен өзге спортпен айналысатын жандар бар ма? Иә, менің әкем дене шынықтыру пәнінен береді. Ол дейтін осы Орал қаласында Жайық дейтін командаға волейбол ойнаған кезінде. Бірақ қазірде бос уақытында волейбол ойнайды, мен теннис ойнайды, мені теннис ойнауға үйреткен. Мені осы спортқа баурады, кезінде күреске қатысып жүрген. Мен көп ағаларым өзі де күресіп жүрді, сосын мен де күрескенді қалады негізі. Бірақ құтты кезінде маған футбол ұнағасын, мен футбол таңдадым. Демек спорт сіздердің отбасылық үрдіс қой?
Осы тұста өзіңнің әкеңе сәлем жолдап қойсаң болады, тікелей эфирді пайдаланып. Ассалаумағалейкум, әке. Керемет, рахмет, Қайрат, өзіңе сөз кезегін берейік. Мектепте озат оқушы екенсің. Қандай пәндерді оқыған ұнайды? Маған Қазақстан тарихы мен географияны оқыған ұнайды. Өткені бүкіл дүниежүзін білген қалайым. Бұрын қандай болды, қазір қандай болды, салыстырған ұнайды маған. Ал болашақта қандай мамандық иесі ретінде көресің өзіңді? Осы футзалмен қалатын ма. Дегенмен мықты білімді футболист боласың ғой. Ал осы бір өзге қалаларда доп додасына барған кезде қай қаладағы жарыс ерекше қиын болды? Астана қаласында Сайран Кап деген, Сайран командасын ойындастыру ойын Сайран Кап жарысы қиын болды. Өткені біз ол кезде 8 баламен бардық. Және де группалық ойындарда біз сол Сайран деген команда ұттық. Бірақ финалда 3-2 ұтылып қалдық. Ол бізге тәжірибе жетіспеді, және де финалға дұрыс немен шықпадық, настроймен соң кесірін ұтылып қалдық. Мирас, өзіңе сөз кезегін бере, күнделікті қанша уақытты жаттығуға арнайсың? Жақсы, рахмет. Жігіттер, өздеріңізде жалғай отырыңыздар, жаттығуға қанша уақыт арнайсыздар? Жаттығуға күніне 2 сағаттан. Осы үшінші кезеңде Ақтөбе қаласында ойнағанда Түркістан командасы қиын болды. Оларда үлкен балдармен келіп бізге қарсы тәжірибелі командамен ойнадыңдар ғой. Олар бізден үлкен болды, бізге қиын болды олармен ойнау. Өздерің үлкен тәжірибе жинап келген боларсыздар. Не көрдіңіздер, не үйрендіңіздер осындай керемет жарыстардан? Осы чемпионат Қазақстаннан өзімізге тәжірибе алдық, келесі жылда жақсы нәтиже көрсетеміз деп ойлаймыз. Жақсы, рахмет. Қымбатты көрермен, Күншуақ бағдарламасы Ақжайық телеарнасының тікелей эфирінде өтіп жатқанын еске саламыз. Бүгінгі студиямыздың меймандарына қояр сауал, жолдарақ жарма тілектеріңіз болса 28-58-69 байланыс номерлері сіздер үшін жұмыс жасап тұр. Қымбатты көрермен, Күншуақ бағдарламасы тікелей эфирдегі өзімізді одан әрі жалғастырады. Сұхбатымызды жалғай отырайық. Жалпы осы бір оқушыларды, жас өрендерімізді өзге қалаға жарысқа апару сіздерге үлкен жауапкершілік жүктейді ғой. Ата-ананың үмітін арқалап алып барғанда өздеріңіз қандай сезімде боласыздар? Енді біздер ең бірінші үлкен жарысты айтамыз ғой. Қызылорда қаласына бардық 2022 жылдың тамыз айында. Ең бірінші жарысымыз оғана екі возраспен бардық, бір ерекшелік орын алмай қалды, үлкен тобымыз, кіші тобымыз, бірақ екінші орынға иеленді. Сонда ең бірінші жарыс болды, балдары қызық, себебі анда үлкен қала, енді Қызылордағы үлкен дамып кеткен қалаға көп парк бар, сол демалу үшін де барды каникул кезінде. Сонда бірінші жарысқа барған кезде біздер енді қиындау болды басында, көп бала алып бардық. Ер балалар тентектік танытып жататын да сәттер болатын шығар. Енді жаттықтырушыларымыз бар, тентек болмайды, бірақ енді әр үйдің еркесі ғой, еркелері бар арасында. Түнде ұйықтап тұрып кететіндер де болады. Ата-аналар айтады, мен балам мына тамақты ішпейді, мынадан жалпы аллергиясы бар, түнде оянып кетеді деген сияқты. Сонда әр баланың, әр ата-ананың несін қолда не тырыстық, бірақ та дегенмен де басынан бастап біз өзіміз бардық, ата-аналарды алған жоқпыз. Сол себеп үйретіп, ең бірінші бала да өзі үйренеді басқа қалаға баруға. Енді ер балаға ер мінезді болады ғой, енді өзі үйренеді жауапкершілікті алуға. Сол себепті енді арасында енді ұрысқандар да болады, себебі тәртіп болу керек қой кезеген жерде. Сол себепті поездка барған кезде уже бала үйіндегі еркелігін қояды, кішкене тамақ, енді әр бала мен мына тамақты ішпеймін, мен мынадан нетпеймін демейді. Енді кішкене таңдау болмайды ғой, енді балдарға жинақталады. Сол себепті ең бірінші Қызылорда қаласына барған кезде 25-ке жуық бала алып бардық, сонда құтты қиындау болды, бірақ қазір үйреніп кеттік. Асылбек мырза, осы бір жарыстарға барғанда балалардың бабын табу, жауапкершіліктің жүгі ауыр болар сіздерге артылған? Ең басында жаңағы ауырлау болып келді, бірақ уақыт өте келе үйренеді екенсің. Балалар да өзі тәртіпке үйрене бастады. Біріншісінде қиындау болғанмен алдағы уақытта уже бәрі үйренісіп кетті. Тамақ жағынан да уже үйреніп бастады балдар, уже еркеліктерін қойып жаңағы
Задалаға шыққанда жаңа уже тәртіпке, жаңа команда екенін сезіне біліп бастағасын. Енді уже қазір уақыт өте келе бәрі керемет өз орнына тұрды деп айтуға болады. Қандай қиыншылықтарға тап болдыңыздар поездбен үлкен сапарға барғанда? Поездбен үлкен сапарға барғанда екінші этажға жатпайын дегендер болды, қорқып қалам, аунайын дегендер болды. Сондай кезде шама келсе балдарды ауыстырып, бірінші төмендегі кроватьқа, бірінші этажға, кейбіреулер екінші этажға жатамын дейді жаңағы. Сондай қызықтар болады енді. Олардың бәрін енді шама келсе қолын келгенше енді бәрін жаңағы ыңғайын табуға тырыстық, таптық деп ойлаймын енді. Құлаған жоқ, ешкім ештеңе болған жоқ, бәрі жақсы, аман есен барып келдік. Осы бір үлкен қалалардағы доп додасы біздің балаларымызға, бүлдіршіндерімізге ғана емес, сіздерге де үлкен тәжірибе сыйлап жатқан болар. Қандай жаңа бір тәсілдер үйрендіңіздер? Әрине, біздер ең бірінші енді қазір дама тәсілдерден интернет желісінен неден қарайды ғой, бірақ та емші барған кезде біздер мысалы 18-ге жуық команда болды. Біз айттық, біздер ішіндегі ең сондай бір команда болдық, бірінші рет қатысып тұрған дебют болды, бірінші рет қатыстық. Сол себепті басқа командаларды, басқа жаттықтырушыларды көру, олармен тәжірибе алмасу, одан кейін балдардың өздерінің енді қалай айтсақ болады, кумир емес, бірақ енді олардың ойынына қызығатын балдар бар, жақсы ойнайтын балдар. Сол балдарды тікелей көру оларға да қызық болды, себебі солармен араласу, сөйлесу. Енді одан кейін мына үлкен командалар бар, Астана, Қайрат, Сайран командалары, сол командаларды көріп тәжірибе алмасу біз үшін қызық болды. Енді басында бұларға андай қол жетпейтін сияқты болып көрінді, бірақ та енді барып ойын көргеннен кейін, ойнағаннан кейін солармен бірдей ойнай алатындарын өздері сезінді. Себебі ондай ешқандай артықшылығы жоқ. Енді солар сияқты балдар, солардың деңгейінде, солармен құрдас балдар, бірақ дегенмен де олардың бір артықшылығы тәжірибе оларда көп. Осыны айтып өттік, Асан Алматыда енді қолдау өте жақсы, енді ол жақта залдар өте көп, командалар, қаржыландырулар да жақсы. Сол себепті енді бірақ та дегенмен де олармен теңесуге болады, енді ойнауға болады. Көрсетті төртінші орын. Себебі бірінші, екінші, үшінші орын. Екінші орындағы командамен біз тең бе тең ойнадық. Бірде бір үшінші орындағы команда біздер негізі жеңіп кеткен болатынбыз командалар, бірақ та ұпай санымен біздің алдымызға шығып кетті. Сол себепті ондай енді балдар еңбектенсе оларға да жетуге болады. Келесі жылы бұйырса жүлделі орынға өтеміз деп ойлаймыз. Асылбек мырза, өзіңізден де осы бір тәжірибелер жайында сұрасам. Алматы қаласы, Астана қаласы айтып кеткендей өте тәжірибелі қалалар. Оннан жаңағы жаттықшы Бразилия, жаңағы Европадан алдыртқан бразилистер, жаңағы тәжірибелі жаттықшылар бар. Олардың тәжірибесі өте көп. Жаңағы бізде жаттықтырушы ретінде көп нәрсені үйренді, көп нәрсені көрдік. Жаңағы бізде жоқ нәрселерді жаңағы тактический жағынан, жаңағы жаттығу жағынан. Бірақ енді алдағы уақытта біз де соған теңесуге тырысамыз. Енді жаңағы ең бастысы балдар жаңағы опыт алды, көрді. Жақсы, рахмет. Осылай үлкен қаладан жинаған тәжірибемен керемет жоспар құрған боларсыздар алдағы уақытқа. Алдағы уақыттың еншісіндегі жоспармен бөліссеңіз. Енді біздер осы чемпионат Қазақстан сәтті аяқтадық. Сонымен қатар біздер осы ақпан айында осы Астанадағы үлкен команда, Сайран деген команда бізді шақырды. Солында біз екінші орын алып келдік. Осындай жарыстарға енді бізге қолдау білдіретін адамдар бар. Бесенов Азамат Демиранұлы деген бар, облыстық мәслихат депутаты. Сол кісі үнемі қолдау білдіреді. Одан кейін мына жаттықтырушыларымыз бар. Жаңғаладан, Теректі ауданынан, Ақсай қаласынан, бізде Казталовка ауданынан да жаттықтырушыларымыз бар. Ибатов Азамат, Ерғали, Ернұр деген солар үнемі қолдау білдірді біздерге. Себебі біз әрине аудандағы балдар үнемі бізге қатысқысы келеді, бірақ та енді жол қаражаты бар, сол себепті олар көп келе бермейді жаттықтыруға, тренировкаға. Сол себепті олар ауданнан өздері дайындалып, бірақ жарыс кезінде бізбен бірге барады. Кейбір жарыстарда біздің балдар олардың Теректі, Жаңғала аттарынан оларға да қатысады балалар. Енді қолдау білдірген барша жандарға барлығына емірші сәт пайдаланып алғыс білдіремін. Енді бізге қолдау білдіріп осылай жаттықтырушыға балдарды жіберіп үнемі қолдау білдіреміз ата-аналарымыз. Енді
көбіне қаржылай да былай жағынан да нагрузка ата аналарға түседі, бірақ та ата аналар сонымен қатар балдарын қалдырғысы келмейді, себебі өзі баланың өзін дамуы үшін, себебі басқа команда басқа қала барған кезде басқа үлкен командалар балдарды шақыруы мүмкін. Мысалы олар ертең футболмен өзінің өмірін жалғастырғысы келсе үлкен командаларға жолдама алады. Мысалы осы жарысқа қатысып оларды көреді, шақырады. Сол себепті бізде мысалы алдағы уақытта осы Астана Алма Қайрат командаларына балдарды алып барғымыз келеді қатысуға. Сонымен қатар бізде осы Ақжайық футбол клубы бар Орал қаласында. Сол Ақжайық футбол клубының директоры Ержанов Манарбек деген ағамыз бар. Сол ағамыз тоже қолдау білдіреді бізге. Енді ол үлкен футбол, біздікі кіші футбол, бірақ та дегенмен де осы қолдау білдіріп бізді қолдап осы Татарстанға барған кезде де бізге осы автобус беріп бар жолымызға көмектескен болатын. Сол себепті осы ағаларымызға апаларымызға барын алғыс білдіреміз. Енді алдағы жоспарымыз енді жазғы демалыс кезінде біздер тренировочный жалпы демалыс дейді ғой, лагерь сияқты сондай істегіміз келеді балдарға. Балдар бір 10 күн бойы жаттығуын жасап демалып сондай бір жаңа форматта көрсетеміз. Сонымен қатар басқа қалаларға жарысқа баруға тырысамыз. Одан кейін осы қараша айында 2024-2025 жылғы жаңа футзал басталады, чемпионат. Сол чемпионатқа бұйырса енді қатысамыз. Жақсы, рахмет. WhatsApp әлеуметтік желімізге келіп түскен сұрақтарды оқи өтейін. Сәлеметсіздер ме? Футзалдан секция қай жерде орналасқан, қалай хабарласуға болады? 7 жастағы балам бар еді деп бізге сауалын жолдаған екен көрерменіміз. Жауап бере кетсеңіз. Енді біздер негізі осы жамбасын жақында жартылай қаржыландыру, даму бала артспортпен жұмыс істейміз. Ода сайт арқылы негізі 8 жастан бастап қабылданады, бірақ та енді бала бізге әкел 7 жастағы 6 жастағы баланы алып келіп тұрса, өз ынтасы болса, оны жоқ біз қабылдамаймыз деп оны кері жібермейміз, қабылдай береміз. Егер өзіне ұнаса, арға жалғастырса, егер тренер иә болады деп айтса, тыңдайды десе, тіл алды десе, баланың өзінің желаниесі болса, оны құлшынысы болса қабылдай береміз. Негізі біз орналасқанымыз Андас оқу орталығы, осы қаланың орталығында орналасқан. Енді Инстаграм, Фейсбук әлеуметтік желісінде бар, Ютубта. Содан хабарлап біздің телефонымызды алып хабарласуға болады. Әлеуметтік желілер арқылы байланыс орнатуға болады. Да, байланыс орнатуға болады. Керемет, рахмет. Бүгінгі күні күншуақтың төрінен табылып керемет сұхбат құрғандарыңызға үлкен алғысымызды білдіреміз. Жарқын жетістіктеріңіз көп болсын. Қымбатты көрермен, күншуақ бағдарламасының кезекті шығарылымы осымен тәмам. Шуақты күндерде жолыққанша.